Елімізде дәрі-дәрмекті цифрлық таңбалау жүріп жатыр. Бұл шаруа денсаулық сақтау министрі бекіткен бұйрыққа сәйкес жүргізіліп жатыр. Міне, 4 айға жуықтап қалды Алматыда бұл шаруа қалай тындырылып жатыр. Жалпы таңбалау не үшін керек? Бұл сұрақтарға жауап алу үшін студия қонағымен таныс болыңыздар. Медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Алматы қаласы бойынша департаменті бөлімінің бас маманы Жас Қайрат Бекбаев. Жас Қайрат Ержанұлы, студияға қош келдіңіз. Дамысы. Жалпы цифрлық таңбалау бұл бақылауды күшейтудің бір жолы ғой, е? Осы сұрақтан бастайық. Қазақстан Республика денсаулық сақтау министрлігінің бойынша орган жарты жылда бір реттен жиі емес бағалық реттеуге жататын дәрілік заттар тізбесіне өзгерген шекті бағасымен заттарды жаңа монополия қарсы органмен келісе бойынша бекітеді. Енді қазір соңғыша 2024 жылдан 1 шілдеден бастап бәрі дәрілік заттар Қазақстанға кіргізілген ол таңбалауға жатады. Оған қараса 27 қаңтарда Қазақстан Республика денсаулық сақтау министрлігі 11 бұйрығы бойынша сосын үкіметтің 568 қаулысында сәйкес Қазақстанда 2024 жылдан жаңа айтып отқан 1 шілдеден бастап өндірілген дәрілік заттар таңбалауға жатады. Енді сол бойынша олар қазір 1 июльге шейін көбісі ол 1 шілдеде естіген жоқ қой дәрілік заттар фирмалар кіргізетіндер. Олар бұрын естіді, қазір 1 шілдеге шейін біраз дәрі кіргізген. Олар енді табалауға жатпайды ғой енді. Енді ол 1 шілдеден кейін кіргізілген дәрі-дәрмектер таңбаланады. Жалпы осы таңбалау ісі мына дәрі-дәрмек препараттарының құнының өсуіне әсер ете ме? Өйткені, мысалы, жаңағы кәсіпкерлер қажетті құрылғыларды өз қаражатына сатып алады ғой. Дұрыс па? Жоқ, бағасы көтерілмейді, әсіреспейді. Мен білгенше ол программаны Қазақ Телеком программасы ғой, сол бойынша сол жерде мен білгенше 1-2 грамм теңгеден ба, сол бір упаковка препарат 2-4 па теңге, сондай мен білгенде сондай бағасы көп бағасы өспейді бағасы. Жалпы Алматыда таңбалау жұмысы қарқынды жүріп жатыр деген қазір таңбалау жұмысы жүргізіліп жатыр. Дәріханалармен істеп жатырмыз, медицина ұйымдарымен, поликлиникалармен, емханалармен істеп жатырмыз. Қазір олар таңбалау үшін дата матрикс код таңдалу керек. Сол дата матрикс кодтың ішінде өндірушісі болады, содан кейін шығарылған күні, сондай ақ дәріханаларға, медицина ұйымдарына да кірмес бұрын дәрі-дәрмектің бүкіл жол туралы ақпарат бар сол дәрі-дәрмектің. Біз просежіміз дегенде, біз өндірушіден дәріханаға шейін жүрген жол бәрін көрсетіледі сол. Жақсы. Жас Қайрат Ержанұлы, жалпы айтыңызшы, мына дәріханаларға тексеріс қалай жүргізіледі? Тексеріс дәріханаларға жүргізіледі. Кәсіпкерлер кодексі бар, 144-ші бабасы бар. Тек қана сонымен біз ана өтініш болса арыз түскен жағдайда ғой. Арыз түскен жағдайда болса, енді ол нақты фактылар болу керек. Мысалы, қымбат дәрі сатып жүрсе, или несі сақталуы дұрыс болмаса, сонда несі нақты факт болу керек. Чек, фискальный чек болу керек. Бағасы мен анай дәрілік заттарының несі болу керек. Ал енді бағаны шектен тыс асырған жағдайда жауапкершілік көзделе ме? Көзделеді. Мысалы, ол жаңа 94-ші бұйрық қой, Қазақстан Республикасы денсаулық министрлігі 27 тамыздағы 21 жылғы. Соның ішінде жаңа 6890 дәрілік заттар кіреді. Соған шекті бағалар қойылған. Егер сол жаңа шекті бағаларын асылса, сонда 426-шы баптың 1-ші бөлімін әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республика кодексімен айыппұл салынады. Жеке тұлғаларға 70 МРП, лауазымды тұлғаларға 100 МРП, шағын кәсіпкерлер субъектілеріне 130 МРП, орта кәсіпкерлерге 200 МРП и ірі кәсіпкерлерге 1000 МРП. Жақсы. Жас Қайрат Ержанұлы, студияға келіп ақпарат бөліскеніңізге рахмет. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, студия қонағы болған медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Алматы қаласы бойынша департаменті бөлімінің бас маманы Жас Қайрат Бекбаев.